бәріне сәлем. Біз Нұралиевтер отбасы. Испания патшалығында тұрамыз. Міне, Ұлы Отан соғысындағы жеңіске 75 жыл толып отыр. Соғыс кезінде 1 500 000-ға жуық жауынгерлер Қазақстаннан аттанып, оның ішінде 600 000-ға жуық қайтып оралған жоқ. Оның ішінде біздің атамыз да бар. Бір атамыз 1942 жылы майданға аттанып, Белоруссия мемлекетінде Витебск қаласында қаза тауып, сол жерде жаппай қабірде жерленген. Бір атамыз 1942 жылы майданға аттанып, сол жерде Волоколамский фронтта жарақат алып, үйге қайтқан. Бұл соғыста 497 жауынгер қазақстандықтардан Кеңес одағының батыры атанды. 97-сі қазақ ұлтының батырлары, оның ішінде Бауыржан Момышұлы, Талғат Бегелдинов, Рахымжан Қошқарбаев деген аталарымыз бар. Әлия Малдағұлова, Әншік Маметова, Хиуас Доспанова деген әжелеріміз бар. Ішінде басқа ата әжелеріміз де бар. Бұл үлкен соғыс болған, жылда балдарымызға айтып береміз, жылда кино көреміз, соғыс туралы. Мұндай соғыс басқа болмасын, аспанымыз ашық, бейбітшілік болсын. Біз өте мақтан тұтамыз, осындай әже аталарымыз батыр болып, осындай бізге бейбітшілік бергеніне. Всем привет! Мы семья Нуралиевых, проживаем в Испании. Вот уже победе над фашизмом, 75 лет. На фронт ушло около 1,5 миллиона казахстанцев, из них 600 тысяч примерно не вернулось, в том числе и наши дедушки. Один дедушка у нас в 1942 году ушел на фронт и погиб в Белоруссии под Витебском. Там же и захоронен в братской могиле. Другой дедушка также ушел в 1942 году, воевал под Ленинградом с ранением, вернулся домой. Мы помним героизм наших дедушек, никогда не забудем. Благодаря им живем мы в мире. Каждый год мы вспоминаем о них, рассказываем своим детям. Пусть будет всегда мирное небо и не будет никогда войны. Бейбітшілік үшін!